Сіздер мынандай жағдайды білдіңіздер ме? Назарбаев пен Тоқаев Ресейге ел аумағын басып алуға өз еркімен көмектесіп, Байқоңырды Ресейге сатып жіберген. Сонау 1994 жылы Қазақстанның сыртқы істер министрі болып отырған Тоқаев Назарбаевпен бірге ресми түрде Байқоңырды Ресейге сатып жіберді. Бір сөзбен Ресейге еліміздің аумағын басып алуға көмектесті. Жоқ, балалар айтыңдаршы, үйдің хозяйыны кім қазір осы жерде? Россия. Сіз айтыңызшы, бұл жақта кім үйінде тұрасыз сіз қазір? Ресейде. Ал негізі өзіңіз қазақсыз ғой? Иә, қазақпын. Қазір ана тулардың бәрі Ресейдің тулары тұр, иә, жерде. Иә. Ал сіздер қандай жанға бағынасыздар осы жақта? Ресейдің жанына бағынамыз. Қандай ақшамен төлейсіздер? Рубльмен. Бұл іске ол кезде Борис Ельцин билікте болғандықтан Путиннің тарапынан агрессия туралы айтуы қаупі болған жоқ. Назарбаев пен Тоқаев Байқоңыр ғарыш айлағын ғана емес, бүкіл Байқоңыр қаласын жалға беру туралы келісімге қол қойып, мемлекеттің ұлттық мүддесін елемей, стратегиялық маңызды нысан мен еліміздің аумағын өз еркімен басып алу әрекетіне жол берді. Байқоңырды Ресейге сатты. Қазақстан мен Ресей арасындағы қала мәртебесі туралы келісімге сәйкес, Байқоңыр федералдық маңызы бар қала болып табылады. Ақпарат үшін, Ресейде небәрі 4 федералдық қала бар. Бұл Мәскеу, Санкт-Петербург, басып алынған Қырымда орналасқан Севастополь, сондай-ақ Байқоңыр қаласы. Қалалық білім бөлімі әкімшілігінің ресми сайттарында заңды мекенжайы бөлімінде Байқоңыр қаласы Ресей Федерациясы ретінде көрсетілген. Сондай-ақ жалдау шартының әрекет ету мерзіміне жасалған келісімге сәйкес қала әкімшілігін Ресей Федерациясының үкіметі құрады. Яғни Байқоңырда бізге таныс жергілікті әкімдік пен мәслихаттар жоқ, бірақ Ресей Федерациясының қалалық әкімшілігі бар. Қала басшысы әрине Ресей азаматы Константин Бусыгин. Ол әлеуметтік желілерде Путинді белсенді түрде қолдайды. Ол әлеуметтік желідегі посттарының бірінде байқоңырлықтардың бүкіл елмен бірге өз президенті Путинді толық қолдайтынын атап өтті. Келісім бойынша Байқоңыр қалалық әкімшілігі ғимаратында екі елдің туы көтерілуі тиіс болғанымен, қалалық әкімдік ғимаратында тек Ресейдің туы ілулі тұр. И вот здесь вот администрация города Байконур, российская администрация и флаг. Қала шегіндегі барлық жерлер мен жер учаскесіне меншік құқығы қала әкімшілігінің басқаруында болады. Демек, Ресей Федерациясының басқаруында. 1996 жылы қалалық балалар және ересектер ауруханасы, қалалық жедел жәрдем станциясы, туберкулезге арналған диспансер, медициналық училищелер Ресей әкімшілігіне берілді. Байқоңыр аумағында Ресей Федерациясының ауруханалары мен емханалары жұмыс істейді. 8 мектеп Ресей білім басқармасына берілді. Байқоңыр қалалық білім бөлімі жоқ болғандықтан 5 қазақ мектебі Қармақшы білім бөлімінің балансында тұр. Байқоңырлықтардың айтуынша, қазақ мектептерінде Ресейдің де әнұраны ойналады. Балабақшалардың жағдайы одан да сорақы. Қалада барлық балабақшалар Ресей Федерациясының білім департаментіне берілді. 2020 жылы ашылған жалғыз қазақ мемлекеттік балабақшасы мемлекет тарапынан қаржы тапшылығына байланысты сол жылы жабылды. Садиктің ашылғанына қуанып едік. Мына ғарыш садигінің октябрьден бастап келгенбіз. Қуанып, мына тол ахайға қатынайтын едік. Балаларымызды жіберіп қиналып күтіп отыратын едік. Азан кешке дейін үйде енді садик жабылады деп атқасын біз енді. Не істейміз, қаққа барамыз, ғортта ешқандай садик, қазақша садик жоқ. Бір сөзбен айтқанда, Байқоңырдың жас буыны Ресей бақтарына барып, Ресейдің әнұранын шырқап, Ресей тарихын оқып, Ресейдің идеологиясынан нәр алуда. Оның үстіне жыл сайын қалада Ресей Федерациясы азаматтарының саны артып келеді. 2018 жылы Байқоңыр қаласында жұмыс істейтін және тіркелген Ресей азаматтарына Ресей Федерациясында баспана алу үшін сертификат беруді қайта бастады. Міне Путин осылайша Байқоңыр тұрғындарының Ресей Федерациясының азаматтары болуына қол жеткізді. Байқоңыр ғарыш айлағын жалға берудің арқасында қала көркейіп, тұрғындардың мүмкіндіктері мол деп ойласаңыз қателесесіз. Қала СССР дәуірінде тұрып қалды. Ескі қираған ғимараттар, бұзылған жолдар. Жұмысқа келетін болсақ, жұмысқа орналасуға Ресей азаматтары үшін ғана жағдай жасалған. Қаланың әкімшілігінде Ресей азаматтары жұмыс істейді. Сондай-ақ, космодромда барлық бас лауазымдарды Ресей Федерациясының азаматтары атқарады. Тұрғындардың көпшілігі жұмысқа тұру және отбасын асырау үшін Ресей азаматтығын алуға мәжбүр. Құрметті достар, мен сіздерге қазір Байқоңырдан мешітке қалай өтетінімізді көрсетемін. Мынау біздің Байқоңыр Ресейдің арендасында болса, мына мешітіміз біздің Жетіөре тамда Қазақстанның территориясында орналасқан, ортасында мына жерде көріп тұрсыздар, мына заборлар тұрады. Осы забор біздің шекара. Осындай қолымызда пропуск болады өзіміздің. Осы пропускпен біз сол жерден қазір өтеміз. Оп-оп.
Осылай пропуск көрсетіп, пропуск ма? Смел өте береміз. Жаңа Россияда едік, енді біз қазір, құрметті достар, Қазақстанға кірдік. Енді біз Қазақстанның, өзімнің Қазағымның жеріндемін. Төретамдамыз. Біздің мешітке бару үшін осылай. Міне, мына заборлар. Осы забормен алғандай. Байқоңыр көрші, Россиядамыз. Өзіміздің Қазақстанда, өзіміздің елімізде, жерімізде пропускпен кіріп, пропускпен шығамыз. Пропуск жоқтар өз жеріне, өз еліне, құрметті достар, тесікпен кіріп, тесікпен шығады. Осында бір жерде тесік болады. Білмеймін қай жерде екенін, бірақ тесік бар. Тоқ етеріне келетін болса, Қазақстанның орталығында Ресей азаматтары мен Ресей заңдары жұмыс жасайтын Ресей аумағы орналасқан. Бұл туралы қазақстандық бақ СМИ өкілдері әлі күнге дейін үнін шығармауда. Себебі барлығы осы Назарбаев Тоқаев жүйесіне жұмыс жасайды. Бірақ біз сізге бар шындықты айтамыз. Тәуелсіз 16-12 ақпараттық каналына, сондай-ақ Мұхтар Әбіләзовтың YouTube, Instagram каналдарына тіркеліңіздер. Алға Қазақстан!